ұлттық арнада тұсаукесер. 4 наурыздан бастап Құрсаудағы қыз телехикаясы көрсетіледі. Басты рөлдерді сомдаған актерлер кейіпкерлері жайлы 1001 түнді айтады. Я біз 1001 түн бағдарламасын әрі қарай жалғастырамыз. Енді бастаймыз. Омыр оны кетті. Осыны әзілдер болады ғой. Я, бұл тарихи сәт. Ұлттық арнада енді осындай уақытта бір тағы сүйінші жаңалықпен бөлісейік көрерменге. Ұлттық арнада тұсаукесер 4 наурыздан бастап Қазақстан ұлттық арнасында Құрсаудағы қыз телехикаясы көрерменге жол тартады. Бұл сериалдың басты ерекшелігі тек махаббат, ер мен әйелдің арасындағы қарым-қатынас туралы ғана емес. Нағыз психологиялық драма. Айта кету керек, бұл телехикая кәдімгі шынайы өмірдің несіне байланысты, яғни шынайы өмірде болған оқиға, соның желісіне құрылған, тағдыр тәлкегіне ұшыраған басты кейіпкердің өмірі ешбір көрерменді бейжай қалдырмайтыны анық. Телехикаядағы басты кейіпкер Налан есімді қыздың рөлін сомдаған актриса Бурджу Бириджик бізге өз кейіпкерін сипаттап берген еді. Ендеше тыңдайық. Қызанақтан ал қиярдан ше. Гитар елкені берекел шығаны, мұна жұмыртқа маған көп. Оның ыдысындағы тамағы онсыз да көп. 53-те 300 болыпты, 53-тен аспауы керек. Тұр бұлай, бұлай тұр, бұлай тұр. Фарида ханым, өтінем. Сен қайтып қана менің айтқанымды орындамайсың. Апа! Неге орындамайсың? Қайтып қана корсетті шештің, а? Апа, құдай ақы, мен шешкем жоқ. Сен өзі не білдіріп жүрсің, а? Апа, өтінем, мен шешкем жоқ. Апа, кешірші мен, апа. Налян туралы айтпас бұрын, әуелі анасы жайлы айтып өту керек сияқты. Налянды психологиялық ауытқуы бар ана. Турасын айтқанда, нағашы жағы сондай болған. Зорлық, зомбылық пен қысым көрсетіп өсірген. Бірақ Налян мұны махаббат пен сүйіспеншілік деп қабылдаған. Сондықтан оны үлкендерге мойын сұнып, жалтақ боп өскен қыз деуімізге болады. Оның қалай есейіп бой жеткенін айтатын болсақ, күйеуге шыққанша ондай психологияны ол қалыпты жағдай деп ойлайды. Басқа ортаға барғанда жағдайдың ондай емес екенін көргеннен кейін, ол сыртқы ортаға ашық жарқын, көргенді, бәрін түсінуге, өмірдің қызығын бағалағысы келетін қыз ретінде міндетті түрде өзгерістерді бастан өткерді деуге болады. Құдай сені тіл көзден сақтасын, құлыным сол. Енді шаш пен бетің дәрілеу қалды. Тұра тұр, бәлем сен атқор оғлы. Жүр, жүр. Вау, кәдімгідей сюжеті бөлек болып тұр енді. Бұл телехикаяда ата-ана мен бала арасындағы қарым-қатынас боямасы көрсетілген. Енді барлық шет жағасын жаңа көрсеттік, дегенмен сюжетті толықтай ашып айта алмаймыз. Сондықтан да 4 наурыз күні сағат 19:00-де тұсаукесер. Бұдан бастап бұл телехикаяны тамашалаңыздар, қымбатты көрермен. Көрерменнің сүйікті телехикаясына айналатынына сенімдеміз. Енді Қалымжан, Седат рөлін сомдаған актер Фейз Шерифоғлы өз кейіпкерін толық аша білген. Қазір актердің бізге берген шағын ғана сұхбатынан үзінді көріп алсақ. Сен маған бұл өмірге санақ үшін жіберіліп бедің, қарағым? Талай рет құлағыңа құйып айттық емес пе? Сен досың мұй деген бар ма, балам ау? Талай рет айттық, мұйыңа кіріп шықпады ғой. Мың салсаң бір баспайсың ғой. Седат бейнесі туралы айтсақ, ол әкесінің тарапынан психологиялық қысым көріп өскен. Отбасында кенже бала болған соң, көбіне елеусіз қалған. Бірдеңені бүлдіретін болсаң, балам демейм. Тура жаныңды шығарам. Үйде, отбасында өзін басқа қырынан, ал сыртта өзін мүлде басқа шастайтын кейіпкер. Сонымен қатар, анасының қамқорлығын көріп, анасын паналап, өзіне жетіспейтін нәрселерді анасынан алуға тырысқан жігіт. Жалпы алғанда, бұл кейіпкердің басты ерекшеліктері осылар. Өте қызықты сюжеті. Психологиялық қысымға толы. Шынымен де бұл телехикаяны көрген кейбір жандар бәлкім өзін
көрер, иә? Қазір өзекті мәселе отыр. Өз-өзін таппай жүрген, жалпы психология қысым көрдім, балалық жарақатым бар деп жүрген жандар өте көп қой, сондықтан бұл сериалды көрген әрбір жан өзім бәлкім өмірлік сабақ алар. Иә. 4-ші наурыздан бастап Қазақстан ұлттық арнасында сағат 19:00-де тұсау кесер, қымбатты көрермен. Ал қымбатты көрермен, біз эфирімізді осымен аяқтаймыз, сіздермен қоштасамыз келесі аптаға дейін. Сау болыңыздар. Уақыттарыңызды, сағаттарыңызды ауыстыруды ұмытпаңыздар. Аман болыңыздар.